Армысыздар, ақпараттық ардада әлем бағдарламасы. Студияда Риат Шони. 2023 жыл саяси оқиғаларға толы болды. Көп елді қымбатшылық жайлап, бұл экономикаға салмақ түсірді. Биыл алапат табиғат апаттарының да куәсі болдық. 2023 жыл инновацияларға толы жыл болды. Алдағы жарты сағатта соларға шолу жасаймыз. Алдымен аңдатпаған назар аударайық. Судандағы соғыс, таяу шығыстағы шиеленіс, Африкадағы әскери төңкеріс, таулы Қарабақ мәселесінің шешілуі. Биыл саясатта бұдан басқа тағы қандай оқиғалар болды? Жаһанды жайлаған инфляция келесі жылда жалғаса ма? Сарапшылардың әлемдік экономикаға қатысты болжамы қандай? 2023 жыл саяси оқиғаларға толы жыл болды. Әсіресе Африкада биыл көп өзгеріс болды. Көктемде Суданда соғыс басталып, жазда Нигер мен Габонда әскери төңкеріс тіркелді. Таяу шығыста да жағдай тынышталмай тұр. Израиль билігі мен палестиналық Хамас өкілдері уақытша бітімге келгенмен, оқ атпау тәртібі ұзаққа созылмады. Дегенмен жақсы жаңалықтарда жоқ емес. Биыл 30 жылдан аса уақытқа созылған таулы Қарабақ мәселесі шешілді. Жорда Армения мен Әзербайжан билігі бейбіт келісімге қол қоятындарын жеткізді. Бұл жайында халықаралық шолушымыз рет-ретмен айтып берсін. Көктемде Суданда соғыс басталды. 2021 жылы бұл елде әскери хунта билікке келген еді. Мемлекеттік төңкерісті елдің қарулы күштері мен жедел әрекет ету күштері ұйымдастырды. Алайда осы екі әскери топ жетекшілерінің билік үшін күресі ақырында азаматтық соғысқа келді. 15 сәуірде жедел әрекет ету күштері елдің бүкіл аумағында әскери және мемлекеттік нысандарға шабуыл жасады. Әсіресе ел астанасы Хартумда кескілескен шайқастар болды. Қарулы қақтығыстың салдарынан мыңдаған адам қаза тауып, миллиондағаны босып кетті. Азық-түлік жетпей, елде ашаршылық жайлады. Жұқпалы аурулардың таралуы да жиілеген. Халыққа қайырымдылық көмек жеткізу және бейбіт тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру үшін қос тарап бірнеше рет атысты доғарған еді. Алайда ешбір бітім ұзаққа жалғаспай, елде жағдай тұрақталған жоқ. Шынын айтса, ғатыстың тоқтайтынына ешкім сенбейді. Қос тарапта өз міндеттемелерін орындамайды. Бітім күшіне енген сағат таңғы 6-да аспанда ұшып жүрген әскери ұшақтар мен түгі ұшақтарды өз көзіммен көрдім. Соғыстан барлық сала тұралап, халықтың әл-ауқатын ашарлады. Инфрақұрылымға зор шығын келді. Соның салдарынан 49 миллион тұрғыны бар елде. Адамдардың көбі шетелдегі туған туыстарының қаржылай көмегі арқасында күн көріп жүр. Біріккен ұлттар ұйымы өкілдері шиеленіс тыйылмаса, 20 миллиондай адам аштыққа ұшырауы мүмкін дейді. 2023 жылдың басты саяси жаңалығының бірі НАТО-ның кеңеюі. Сәуір айында солтүстік Атлантикалық блокқа Финляндия қосылды. Жалпы былтыр Швеция мен Финляндия бір мезгілде НАТО-ға кіруге өтініш білдірген еді. Бірақ ол кезде Түркия шағым айтып, соңғы уақытта дейін бұл елдердің одаққа кіруіне қарсы болып келді. Ресми Анкара бұл елдер Түркия билігі террорлық ұйым деп таныған. Күрдістан жұмысшы партия мүшелерін, сондай-ақ 2016 жылы түрік жерінде төңкеріс жасамақ болған Фетуллах Гүленнің жақтастарын паналатып отыр деп айыптады. Дегенмен Түркия парламенті 30 наурызда Финляндияны НАТО-ға алу туралы хаттаманы мақұлдады. Мамыр айында Лондонда 3-ші Чарльзге тәж кигізу рәсімі өтті. Британ корольдерінің еш қайсы осыншама ұзақ күткен жоқ. Жаңа патша тек 73 жасында ғана таққа отырды. Шара 11-ші ғасырдан бері осындай рәсімдердің талай куәсі болған Вестминстер абаттығында өтті. Дін мен тарих салтанат құрған рәсімде монарх ғибадат етіп дауыстап дұға оқыды. Жазда Батыс Африкадағы екі елде әскери бүліктен кейін билік ауысты. Шілде айында Нигерде әскерилер мемлекеттік төңкеріс жасап, ел президентін қамауға алды. Әлем елдерімен халықаралық ұйымдар бірінен соң бірі Нигердегі әскери төңкеріс әрекетін қатаң айыптап, мемлекеттің заңды президентін босатуды талап етті. Еуроодақ Нигердің жаңа билігін мойындамайды және бұл елмен қарым-қатынасты тоқтатады. Бұл туралы еуропалық дипломатия басшысы Жозеп Боррел мәлімдеді. Осылайша кәрі құрлық елдерінің бірлестігі қаржылық қолдауды доғарып, қауіпсіздік саласындағы ынтымақтастықты тоқтатты. Нигер бұрын Францияның отары болған. Тәуелсіздік алғалы бері бұл елде билік төрт рет төңкеріспен ауысты.
Тамыз айында Габонда әскери бүлік болды. Орталық Африкада орналасқан бұл шағын елде 2 миллион 300 мыңдай адам тұрады. Өнеркәсібі дамымаған. Дегенмен халқы аз болғандықтан мұнай, алтын, марганец секілді пайдалы қазбалардың арқасында Африканың өзгелермен салыстырғанда тұрмысы тәуір. Мемлекетті 56 жыл бойы біреулет басқарды. Әли Бонго Ондимба билікке 2009 жылы әкесінің өлімінен кейін келген. 26 тамызда өткен сайлауда ол жеңіске жетті. Бірақ саяси дода нәтижесі көбінің көңілінен шықпай, бұл бүлікке түрткі болды. Шетелдік байқаушылар шақырылған жоқ. Үміткерлердің үгіт насихат жүргізу үшін не бәрі 8 күні ғана болған. Елде интернет өшіріліп, дауысты санауда ашық өткен жоқ. Ақыры 30 тамызда мемлекет басшысын қорғауға тиіс президенттік ұлан сарбаздары Али Бонгоны қамауға алып, сайлау нәтижелерінің күшін жойды. Халықтың көбі жаңалықты қуана қарсы алды. Ұлттық байрақтарын ұстап, көшеге шығып тойлады. Осыны ұзақ күттік. Бонго билігі талай жылдар бойы Габон байлығын тонаған. Сыбайлас жемқорлық пен жұмыссыздықтан шаршадық. Шынымды айтсам, әскери бүлікті қолдап отырмын. Өйткені мұны істеу қажет болды. Габон халқының шыдамы таусылды. Али Бонгоға билік пен халық арасында жақтасар адам табылған жоқ. Қоғамда оған араша түспек болғандардың үні естілмеді. Әскерилер өз басшысы генерал Брис Алиги Нгеманы уақытша президент етіп тағайындады. Ант берген елдің жаңа басшысы елде сайлау өткізіп, демократияны қалпына келтіруге уәде берді. Заң үстемдігін қамтамасыз ете отырып, сондай халықаралық міндеттемелерді орындау үшін біз шекараны қайта аштық. Бұл көрші мемлекеттермен достық қарым-қатынасымызды сақтап қалу үшін де жасалып отыр. Бұл соңғы 3 жылда Африкада болған 8-ші төңкеріс. Алайда бір айырмашылығы, халықтың көбі бүлікті қолдап жаңа билікке үміт артып отыр. Күзде 30 жылдан аса уақытқа созылған жанжал шешілді. 19 қыркүйекте Әзербайжан әскері Таулы Қарабақта әскери қимыл бастады. Армения билігі Әзербайжан тарабы осы өңірде тұратын армяндарды қырғысы келеді деген айып тақты. Әзербайжан Таулы Қарабақтағы армяндарды жоюға бағытталған операцияны бастады. Армения сыртқы істер министрлігі мәлімдемесінде Ресейдің бітімгершілік әскері шара қабылдауы тиіс делінген. Сонымен қатар Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесі де тиісті шара қабылдайтынын күтеміз. Бірақ Баку бұл негізсіз айып екенін айтып, ешкімді күшпен қумаймыз деді. Қарабағда яшиян ермәні әхалісі... Әзербайжанда тұратын армяндар еліміздің азаматтары. Ұлтшылдар олардың санасын улаған. 24 сағат өтісімен Таулы Қарабақ башылығы Бакудың талаптарын орындап қарусыздана бастады. Осылай 30 жылдан аса жылға созылған жанжал бір тәулікте аяқталды. Сөйтіп Таулы Қарабақ Әзербайжан бақылауын өтті. Қазанда Степанакерт қаласында президент Ирхам Алиев Әзербайжан туын тікті. Ал 90-ның басында Әзербайжан мен Армения арадағы шиеленісті реттеп, бейбіт келісімге қол қою туралы ортақ шешімге келгендерін жеткізді. Ал жыл соңында әлем назары таяу шығыс қауды. 7 қазанда Хамас күтпеген жерден Израильге шабуыл жасады. Палестиналық қозғалыс мүшелері арадағы шекараны өтіп, елді мекендерге басып кірді. Еврей елі жауап ретінде темір қылыштар операциясын бастап кетті. Палестина аумағы әуеден атқылануда. Құрлықтағы операцияда жүріп жатыр. Газа секторында қаза тапқандар саны 20 мыңнан асады. Қарашаның соңында тараптар уақытша бітім жариялады. 7 күнге жалғасқан тыныштық тәртібі кезінде оқ атылмай екі жақ тұтқындармен алмасты. Оның үстіне өңірге жеткізілген гуманитарлық көмек ұлғайды. Алайда бір аптадан кейін атыс шабыс жалғасты. Сарапшылар қарулы қақтығыстың қашан аяқталатынын болжап айту қиын дейді. Даналиева Бекболат Тұрмаханов арнайы әлем бағдарламасы үшін. 2023 жыл жаһандық экономика үшін оңай жыл болған жоқ. Көп елді қымбатшылық жайлады. Инфляцияны тежеу үшін орталық банктер пайыздық мөлшерлемені көтеруге мәжбүр болды. Ал бұл банкте несиесі бар тұрғындар үшін қиын жағдай туғызды. 2 жылдан астам уақыт бойы пайыздық мөлшерлемені көтеруден бас тартып келген Түркияның орталық банкінің өзде қымбатшылықпен күресу үшін межені өсірді. Биыл ақш пен Еуропада банктер банкротқа ұшырады. Бұл 2008 жылға қаржы дағдарысы қайталанама деген қауіпті күшейтті. Биыл экономикада болған маңызды оқиғалар жайлы Жұлдыз Атагелдиев айтып берсін.
Быйыл наурызда Калифорниядағы екінші ірі банк Silicon Valley банкротқа ұшырады. Бұл 2008 жылғы дағдарыстан кейін Ақштағы қаржы саласындағы ең ірі сәтсіздік болды. Тіпті 15 жыл бұрынғы жағдай қайталанама деген пікірлерде айтылды. Silicon Valley Кремний алқабындағы стартаперлердің басты банкы саналып келді. Бірақ кейінгі кездері технологиялық салада акция бағалары арзандаған. Мекеменің құлдырауының бір себебі осы. Сосын Ақштың федералды қор жүйесінің пайыздық мөлшерлемені көтеруіде әсер етті. Бұл шешімнен кейін инвесторлар қаржы құюдан бас тарта бастады. Өйткен облигациялардың құны төмендеген. 2008 жылғы экономикалық дағдарыстан соң Ақшта банк жүйесі қатаң бақылауға алынды. Алайда Трамптың президенттігі тұсында республикашылдар талапты жеңілдетіп, 250 миллиард доллардан төмен активі бар банктерді қадағалауды азайтқан. Сөйтіп шағын және орта банктерді бақылау босаңсып қалған. Соңғы 5 жылда технологиялық сектор өскен сайын банк клиенттері жинақ шоттарына қомақты ақша аударды. Ал банк мол қаражатты Ақштың ұзақ мерзімді бағалы қағаздарына және ипотекалық бағалы қағаздарға құйды. Бұл инвестиция бастапқыда тиімді болғанымен өткен жылы Федералды резерв қоры пайыздық мөлшерлемелерді көтерген сайын құнын жоғалта бастады. Оны білген банк клиенттері жалма-жан өз салымдарын шешуге асықты. Олардың ақшасын қайтару үшін банк құнды қағаздарын шығынға сатуға мәжбүр болды. Сөйтіп банктің күйреуіне келді. Silicon Valley-ден кейін Нью-Йорктегі Signature банкте жұмысын тоқтатты. Бұл жүйелік қауіп-қатерлерге қатысты қабылданған шешім. Бұл мекеме криптовалюта иелері арасында танымал болатын. Артынша Еуропада да қиын жағдай туындады. Швейцарияның ірі банкі Credit Suisse банкротқа ұшырағанын жария етті. Мекеме негізінен шетелдік инвестициялармен жұмыс істеп келген. Әсіресе ақш биржаларында көп операция жүргізген. Алайда Goldman Sachs секілді америкалық ірі банктермен келісімшарттар үшін бәсекеге төтеп бере алмады. Бұған қоса ірі акционері Сауд Арабиясының ұлттық банкі қаржылай көмек көрсетуден де бас тартты. Бұл жағдайды одан әрі ушықтырып, Еуропаның бүкіл қор биржаларында акциялар төмендеді. Сарапшылар Швейцарияның жетекші қаржы ұйымындағы ахуал ғаламдық банктік жүйе тұрақтылығына күмән туғызады деп қорыққан. Бірақ Еуроодақ өкілдері ортақ аймақ банктеріне еш қауіп төніп тұрған жоқ деді. Қазір қаржы нарығындағы жағдайды мұқият қадағалап отырмыз. Егер қажеттілік туындаса, евроаймақтағы тұрақтылықты сақтау үшін тиісті шараларды қолға алуға дайынбыз. Бірақ Еуропалық одақтағы банк секторы орнықты. Қандай жағдай болмасын, бізде аймақтағы қаржы жүйесінің төлеу қабілетін қамтамасыз ететін құралдар жеткілікті. Биыл жазда Түркияда кейінгі 2 жылда алғаш рет пайыздық мөлшерлеме көтерілді. Сөйтіп көрсеткіш 8,5%-тен 15%-ке дейін ұлғайды. Соңғы рет пайыздық мөлшерлеме 2021 жылдың көктемінде көтерілген. Сол уақыттан бері не төмендетілді, не болмаса сол көрсеткіш сақталып келді. Ал елде өршіп тұрған инфляцияны тежеу үшін межені өсіру керек болды. Бірақ орталық банк қарсы еді. Осыған қатысты оның жұмысына көп сын айтылып келді. Алайда мамырда өткен президент сайлауынан кейін мекеме басшысы ауысып, қаржы несие саясатында өзгерістер байқалды. Бұл Латын Америкасында қымбатшылық жайлады, әсіресе Венесуэладағы жағдай күрделі. Латын Америкасындағы бұл ел инфляция бойынша әлемде бірінші орынға шықты. Қазанның қорытындысы бойынша оның деңгейі 360%-ке жеткен. Мұның бірнеше себебі бар. Мемлекет экспортының 90% мұнайға тиесілі. Әлемде қара алтын бағасы күрт төмендегенде елдегі ахуал да қиындады. Сосын ақш тарапынан салынған санкциялар бар. Өз кезегінде сарапшылар биліктің экономикалық саясаты дұрыс еместігін айтады. Мен арзан азық-түлік іздеймін. Ол үшін әдетте базарға барамын. Тойып тамақ ішпеймін. Бәрін аз-аздан жеймін. Тамаққа етті арасында ғана қосамын. Тауықтың өзін бірнеше күнге жеткізуге тырысамын. Биыл Еуропаның көп елінде қымбатшылық қыспа қалды. Салдарынан орталық банктер пайыздық мөлшерлемені көтеруге мәжбүр болды. 2024 жылы әлемдік экономика 2,7%-ға өсуі мүмкін деген болжам бар. Бұл 2008 жылғы қаржы дағдарысынан кейінгі ең төменгі көрсеткіш. Жағдайдың оңалмауына таяу шығыстағы шиеленіс әсер етіп отыр, дейді сарапшылар. Жұлдыз Атагелдиева, Саят Нұртай, арнайы әлем бағдарламасы үшін. Бағдарламаның келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Биыл Түркия мен Сирия жойқын жер сілкінісінен зардап шексе, Канадада орман өрті ырық бермей қойды. Тасқын суда біраз елді әлекке салды. Сарапшылар бұл климаттың өзгеруінің салдары дейді. Биыл жасанды интеллекттің мүмкіндіктеріне таң қалды. Ал енді бірде адамзатты жұмыссыз қалдырмай ма деп қауіптенді. 2023 жыл қандай тың технологиялармен есте қалды. Биыл әлемнің бірқатар елі жойқын табиғат апаттардан зардап шекті. Жыл басында Түркия мен Сириядағы жойқын жер сілкінісі тіркеліп, ондаған мың адам опат болды.
Миллиондаған жан баспанасынан айрылды. Ал көктем жаз айларында Канаданың қалың орманы өртеніп, миллиондаған гектар жер күлге айналды. Су тасқынынан да зардап шеккен елдер көп. Толығырақ тілшіміз баяндап берсін. Түркияда алғашқы зілзала ақпан айының 6-сы күні Кахраманмараш провинциясында тіркелді. Қуаты 7.8 балдық жер сілкінісі түнгі сағат 4-те жұрт шырт ұйқыда жатқанда болды. Ал түске таман Газиантеп провинциясында қуаты 7.6 балдық екінші жойқын зілзала тіркеледі. Салдарынан 50 мың адам көз жұмып, 115 мың тұрғын жарақат алады. Миллиондаған жан баспанасынан айырылады. Көрші Сирияда 8 мың адам опат болып, 10 мыңға жуық тұрғын жапа шекті. Мәліметке қарағанда түрік елінде алғашқы зілзаладан кейін жердің қозғалуы бірнеше апта бойы жалғасып, 16 мыңға жуық дүмпу тіркелген. Бүгінгі жер сілкінісі соңғы бір ғасырда бастан өткерген 1939 жылғы Эрзинжан жер сілкінісінен кейінгі ең үлкен апат. 7.8 балдық жер сілкінісі кең аумақта сезілді. Халықаралық көмек үшін де біздің елмен байланыс орнатыла бастады. Бұл күн 85 миллион бір жүрек бір білек болатын күн. Биыл Ауғанстанда да бірнеше жер сілкінісі тіркелді. Наурыздың 21 күні елдің Бадахшан провинциясында 6.8 балдық зілзала болып, жүздеген үй қирап қалды. 14 адам көз жұмып, 500-дей тұрғын жарақат алды. Ал қазан айында Герат аймағындағы 6.3 балдық зілзала 2,5 мың адамның өмірін қиды. 9 мыңнан аса тұрғын жараланды. Қиын сәтте еліміз ауған халқына көмек беріп, 45 құтқарушыны аттандырды. Апат көп жылдан қарулы қақтығыстан экономикасы күйреген Ауғанстанға ауыр соққы болды. Шатырда болғамыз. Жер сілкінгенде зәреміз қашып балаларымызды алып далаға шықтық. Көпке шейін ішке кірмей сыртта жүрдік. Алғашқы дүмпу кезінде бөлініп тұрған үйлердің бәрі қирап қалды. Әлем елдеріне зор шығын келтірген табиғат апатының бірі орман өрті. Әсіресе одан Канада жұрты қатты жапа шекті. Нулы елде наурыз айында аптап ыстықтан басталған өрт мамырда өдеп бірнеше ай бойы ырық бермеді. Мемлекеттің барлық 13 провинциясында орманды алқаптар от қоранды. 18 миллион гектар жер тып-типыл жанып кетті. Табиғат апатынан 200 мың адам эвакуацияланды. Жалынан тараған көк түтін ақш қалаларын тұмшалап Еуропаға дейін жетеді. Ресми дерекке жүгінсек, Канадада биыл 6,5 мыңнан аса орман өрті тіркелген. Қазір еліміз тарихымызда бұрын соңды болмаған орман өртін бастан кешіп жатыр. Соңғы бір күнде 15 мың тұрғынды эвакуацияладық. Ахуалға байланысты төтенше жағдай енгізіп, қолда бар ресурстың бәрін өртпен күреске жұмылдырып жатырмыз. Шілденің шіліңгірінде Грекияда сынап бағанасы 40 градустан асып, ну ормандар от қоранды. Жалын Афина қаласы орналасқан Аттика аймағынан бөлек Эвбе, Карфу, Радос аралдарының көп бөлігіне жайылды. Табиғат апатынан 28 адам қаза тауып, тағы ондаған тұрғын жапа шекті. Жүздеген турист эвакуацияланды. Өрт сөндірушілер тілсіз жаумен 2 ай арпалысып, әзер сөндірді. Бұл Еуропалық одақта тіркеліп отырған ең ірі орман өрті. Осы себепті біз Грекияға 400-ден аса өрт сөндіруші аттандырып, 12 ұшақ пен 60 арнайы техника жөнелттік. Бұдан бөлек жалынды бақылау үшін жер серігі жүйесін қолдануға көштік. Ақштың Гавай аралдарындағы Мауи өңірінің жұртшылығы да алапат орман өртін бастан кешті. Тілсіз жау тамыздың 8-і күні шағын аралда басталып, желдің күшімен тез тарайды. Салдарынан 13 мың тұрғыны бар Лахайн қаласы өрт көрініп, 145 адам қаза тапты. 1 мыңнан аса тұрғын із түссіз жоғалып кетті. Оттан қашқан адамдар мұхит суына барып тығылып қорғануға мәжбүр болды. Жылдам шешім қабылдауымызға тура келді. Көлігімізді қалдырып, әйелім мен 5 баламызды алып мұхитқа қаштық. Суда қалқыған тақтайды тауып, соған міндік. Көк түтіннен тыныс алу қиындап кетті. Қоянжылы жер шарында су тасқынында жиіліп, көп ел қасірет шекті. Мамыр айында Италияның солтүстігінде бірнеше күн бойы жаңбыр жауды. Салдарынан өзендер тасып, Эмилия-Романия аймағында 40 қаланы су басты. Тасқыннан 15 адам көз жұмып, 36 мың тұрғын үйлерін тастап, қауіпсіз жерге көшті. Африкадағы Ливияда биыл су тасқының ауыр зардабын тартты. Қыркүйектің 10-ы күні Даниэль дауылының соңы нөсерге ұласты. Шелектеп құйған жаңбырдан Дерна қаласының маңындағы 2 су бөгеті бұзылып, шаһарды ойрандап өтті. 11 мың адам қаза тауып, тағы 10 мың тұрғын із-түссіз жоғалып кетті. 39 мың адам мекендерін тастап өзге өңірлерге босуға мәжбүр болды. Талай адамның денесін тасқын су теңізге шайып кеткен. Қазір теңіз толқыны оларды жағаға шығарып жатыр. Жоғалғандар тізімдегі кей адамдар осылай табылды. Бірақ теңіз жағасында іздеу жүргізу мүмкін емес. Өйткені қай жері лай, қай жері теңіз екенін түсіну қиын.
Ал ғалымдар табиғат апаттарының жиілеуін климаттың өзгеруімен байланыстырады. Зерттеушілердің мәліметінше 2023 жыл тарихтағы ең ыстық жыл болып тіркелді. Дәурен Ақашұлы, арнайы әлем бағдарламасы үшін. Жасанды интеллект, ChatGPT, нейрожелі биыл ең көп талқыға түскен тақырыптар. Бір уақыт жасанды интеллекттің мүмкіндіктеріне таң қалдық. Ал енді бірде адамзатты жұмысыз қалдырмай ма деп қауіптендік. Технологияның артықшылықтары мен кемшіліктері жөнінде Фариза Жанғанаева тарқатады. ChatGPT жыл жаңалығы. Былтыр жыл соңында қолданысқа еніп, биыл қолданушылар арасында үлкен танымалдылыққа ие болды. Ақылды машина бір мезетте миллиардтаған параметрді қамти алады. 100 миллион қолданушысы бар. Чатбот өзі мәтін жазады, өлең шығарып диалог жүргізеді. Алайда оны Google компаниясының басып озатын түрі бар. Енді ChatGPT өз қызметін сурет, бейне мен дыбысты сондай-ақ мәтін мен кодты адамнан да жақсы түсінетін Gemini-ге беруге мәжбүр. Бұл Google-дың жасанды интеллект жүйесі. Gemini-дің ақылы ChatGPT 4 Денде мықты сарапшылардан да озық шықты. Бұл жүйе математика, физика, тарих, құқық, медицина және этика сияқты 57 ғылыми бағытты қамтиды. Жобаның қай салада неге қабілетті екенін айқындап қойдық. Қазір оның қауіпсіздігін қамтамасыз ету жағы мамандармен бірге қызу талқыланып жатыр. Жасанды интеллекттің пайдасы мен бірге зиянды тұстары да бар. Әлем елдерінде бұл бағдарлама кең талқыға түсіп жатқаны рас. Еуропалық полиция қызметі алаяқтыққа кең жол ашылды деп дабыл қақты. Осыған байланысты Еуроодақ елдері жасанды интеллектіні қауіпсіз пайдалану туралы заң жобасын әзірледі. Осыдан кейін көп елдерде жасанды интеллектіні бей-берекет қолдануға шектеулер қойылды. Мәселен, Италия билігі технологияның әзір бізге керегі жоқ деп оны бұғаттап тастады. Өйткені қолданушылардың жеке деректері заңсыз тарап кеткен. Ақшта да технология Яны этикаға сай және жауапкершілікпен пайдалануды қамтамасыз етуге бағытталған стандарттар әзірлене бастады. Ал Қытайда қазірдің өзінде шектеулер бар. Тілдік модельді пайдалану үшін лицензия алып, деректердің қауіпсіздігіне кепілдік беру қажет. Біздің бір ғана мақсатымыз болды. Ол адами факторды ескере отырып, Еуропадағы жасанды интеллект жүйесінің дамуын қамтамасыз ететін заң жобасын әзірлеу, яғни жасанды интеллектінің қауіпсіздігін барынша қадағалау. Десе де сарапшылар жасанды интеллектінің артықшылықтары туралы да ұмытпауға шақырат. Әсіресе жұмыс сапасын жақсарту жағын алға тартады. Технология 800 мамандықтың еңбек өнімділігін арттыра алатынын айтады. Мамандар жасанды интеллектінің экономикалық пайдасын да ерекше атап өтті. McKinsey халықаралық консалтингтік компаниясының есептеуі бойынша оны 60 түрлі салада қолданып, әлемдік жалпы ішкі өнімді жылына 2,15 триллион ақш долларына дейін арттыруға болады екен. 2032 жылға қарай әлемдегі жасанды интеллект нарығы 30 есе өсіп, шамамен 1,15 триллион долларға жетеді. Сарапшылардың пайымдауынша, алдағы 10 жылдықтарда жасанды интеллект көптеген кәсіп түріне түзетулері енгізеді. Қызметкерлердің негізгі міндеттеріне қойылатын талаптар да өзгермек. ChatGPT болсын, жасанды интеллект арқылы басқарылатын құрылғылардың қайсысын алсаңызда, орнымен қолданылса, адам пайдасына жаратуға болады. Ол туралы теріс пікірлер жаңа технологияны бес саусақтай білмегеннің кесірінен қалыптасады. 2027 жылға қарай әлемдегі компаниялардың 75% жасанды интеллект арқылы басқарылатын құрылғыларды пайдалануды көздеп отыр. Бұл шамамен 26 миллиондай жұмыс орны қысқарады деген сөз. Бұған қатысты британиялық ғалымдар болса, жасанды интеллект тек қолымызды ұзартады деп сенеді. Жұмыс аптасы қысқарып, адамның өз-өзіне көңіл бөлуіне көп уақыт қалады. Бұл әлеуметтік те, экономикалық та жағынан тиімді тәсіл, дейді сарапшылар. Фариза Жанғанаева, арнайы әлем бағдарламасы үшін. Биыл әлемде робототехника ғылымы тағы бір сатыға көтерілді. Жасанды интеллект арқылы инноваторлар адамға ұқсас роботтардың түр-түрін жасап шығарып, жаһан жұртшылығын елең еткізді. Қолдан құрастырылған құл темірдің құдіреті сол, ол тірліктің барлығын өз бетінше орындай алады. Билейді, күледі, қаласаңыз тіпті сізбен сөйлесіп, жаныңызға серік бола алады. Мәселен, Лондонда инноваторлар адаммен қарым-қатынас жасаса, бейтаныс жерлерде көмекші болатын құрылғы жасап шығарды. Ал Португалияда адам жазуын қайталап, ауқымды мәтіндерді өңдей алатын робот таныстырылды. Робототехника саласы биыл тағы қандай тың инновациялармен толықты. Мән-жайды әріптесім Әсия Нұрлыбаева айтып берсін. Бұл Ұлыбританиядағы Engineered Arts компаниясы жасап шығарған Амека роботы. Құлтемір жалғыз басты жандарға арналған. Ол адамдар зеріккенде әңгімелесіп, мұңайғанда тілдесіп көңілін көтер алады. Жолда жиі адасатындар үшінде құрылғы тиімді көмекші бола алатынын көрсетті.
Жасанды интеллект пен робототехника жылдам дамып жатыр. Соның арқасында біз планшет сенсорлық экрандардан бас тартып, технологиямыз бен қарапайым тілдесуге көшеміз. Даниядағы Европалық робототехника форумында таныстырылған мына робот-машиналар төрт аяқты жануарға көп ұқсайды. Негізінен бұл технология өндірісте жылдам әрі сапалы көмек көрсете алады. Жұмыс күші жетіспегенде роботтардың көмегі кәдімгідей байқалады. Сол себепті біздің қоғамға автоматтандыру, роботтандыру жүйесі аса қажет. Қытай қазір әмбебап робот жасап шығаруда көш бастап тұр. Мысалы, осы елдің мамандары ойлап тапқан Cloud Ginger құрылғысы қимылдың 34 түрін жасауға икемді. Оның ептілігі кәдімгі бишілерден асып түсемедерсің. Ал мына құрылғы адамның бет әлпетімен қимыл қозғалысын жасанды интеллект арқылы дәлме-дәл қайталай алады. Бейжіңде таныстырылған гуманоид роботтың салмағы 55 келі, бойы 1,5 метрден асады. Тура адамның пішініне ұқсас. Бұйрық берсеңіз болды, қалағаның орындауға қауқары жетеді. Технологиялық жүйе арқылы құрылғы өзі жүріп түрлі тапсырмаларды орындайды. Тіпті кез келген затты немесе ыдысты алып таси алады. Ол отырады, тұрады, керектесеңіз секіруге де қауқарлы. Кей елдерде адамның орнын басатын аспаз, бармен, даяшы құрылғылар да қолданысқа еніп жатыр. Кембридж университетінің ғалымдары бейнеролик арқылы аспаз роботты тағамның түр-түрін дайындауға үйреткен. Ол бәрін дәлме-дәл қайталап, ас мәзіріндегі кез келген тағамды әзірлейді. Ал Мичигандағы робот даяшылар адамның қызметін еш қиындықсыз орындап жүр. Қызығы сол, қонақжай робот мейрамханаға келген меймандарды жылы қарсы алып, жымиып шығарып салады. Лас-Вегаста робот бармен қолданысқа енгелі бұл мамандарға сұраныс азайған. Адам есімді құрылғы автоматтандырылған қолдарымен сусынның түр-түрін қиналмай әзірлейді. Ал Нуши атты мысық робот көңіліңізді көтеріп, музыканың ырғағына сай билейді. Оны америкалық ғалымдар ойлап тапқан. Бұл технологиялардың қарқынды дамуы адамды қоғамнан алшақ етіп, мәдениетімізбен күнделікті өмір сүру дағдымызды жоюы мүмкін. Сол себепті біз роботтарды толық зерттеп, өзіміз қалағандай құрастыруға мән беруіміз керек. Лас-Вегаста ұйқы режимі бұзылған жандар үшін робот жастық қолданысқа енген. Ол жатар алдында тыныс алуды баяулатып, денені босаңыстады. Терең демалсаңыз жастық әрі қарай өз қызметін атқарады. Ұйқы алдында тыныштандырып, жайлы демалыс сыйлайды. Шығармашылықта да роботтарды пайдалану белең ала бастады. Суреттегі бейнені айна қатесіз қайталап, көз тартар туынды жасап беретін суретші құлдемірлер қолданысқа енгізіліп жатыр. Ал кей роботтар егістік алқаптарында өсімдік тұқымын отырғызып, шаруалардың ісін әлдеқайда жеңілдеткен. Сарапшылар келешекте құлдемірлердің қабілеті мұнанда ауқымды қызметтерді атқаруға жететініне сенімді. Әсия Нұрлыбаева, арнайы әлем бағдарламасы үшін. 2023 жылды осылай қорытындылады. Қалдағы жыл жақсы жаңалықтарға толы болады деп үміттенейік. Келер сенбінің кешінде қайта жүздескенше сау болыңыздар.